Келей эфирде жаңалықтар. Қармақшы ауданында екпе қабылдауға қабілетті 19 мыңнан астам адам толықтай вакцина салдырды. Бұдан бұрын мұндай межені Жалағаш тұрғындары орындап шыққан еді. Мамандардың айтуынша аймақта эпидемиологиялық ахуал күн санап жақсарып келеді. Қалыпты жағдайға қайта оралу үшін вакцинациялаудың маңыздылығы туралы әлі де ақпараттық жұмыстар жүргізілуі керек деп отыр. Жалпы вакцинация жұмыстарында бізде облысымыз бойынша 106 егу пункті бар, 133 жаңаға бізде 133 дублер бар, вакцинаторларымыз бар. Соған сәйкес қазіргі таңда барлық емханалар жұмыс жасап жатыр. Облысымыз бойынша динамика жақсы, яғни осы вакцинация жұмыстары арқасында қазіргі таңда бізде халықта осы жаппай иммунитет қалыптасу мақсатында жұмыстар атқарылып келеді. Қазіргі таңда бізде енді бірінші компонентпен егілмейдердің саны жалпы 96 мың қалды. Сол 96 мың, яғни қазіргі таңда 78-де 6% құрап отыр. Қазір бірінші компонентпен қамтамасыз етілген. Қазіргі таңда барлық емханалар жұмыстарын жасап жатыр. Барлық вакцина түрлері бар.